актерлік состав өте мықты болды. Сосын режиссер барлығы маған ұнады. Ең басы ішінде Арман болады деген кезде, білмеймін, іштей қуандым мен. Арман? Арман. Арман Қоңыр. Иә. Ашаның кезі. Екеуі кішкентайынан дос болғаны кезде мен де жақында ғана білдім. Бір футболда ойнаған. А, яғни сіздер Арманмен өмірде де доссыздар, иә? Өмір, жоқ, өмірде дос емес біз негізінде. Дос болдық сериалдан кейін. Иә, бірақ мен бұрыннан білемін да Арманды. Тәуекелден ерте білемін. Иә, 2001-2002 жылдардан бастап бірге футбол ойнағанбыз бір командада. Сөйтіп ойнап жүріп, сөйтіп ол жаңа Мистериан стобымен, жаңа Хол әнімен 2008 жылдары ән жаңа хит болып, сөйтіп араласпай кеттік. А, жұлдыз болып кеттік. Жұлдыз болып кеттік. Сосын мен жаңа кезінде модель болып жүрген кезде, біз модель болып жүреміз, сөйтіп бірақ арнайы қонағымыз, бүгін жүргізуші сахнаға шығып, арнайы қонағымыз Мистерион стобы дейді, бір кезде қарсам Арман шығып келеді. А мен әшейін құр жаңа киім киіп ары бері жүргенмін ғой, сөйтіп енді досым айтамын ғой, мына Арман менің досым деймін да, мақтанып айтып отырмын ғой енді. Сөйтіп да, ну дейді да, я деймін, қойшы дейді, я шынымен жүр таныстырамын деймін ғой, енді мақтанғым келіп тұр ғой. Сөйтіп келемін, Арман қалайсың, ассалаумағалейкум брат десем, уағалейкум ассалям деп бір қолын береді. Дос алдымда ұялып қалдым да кішкене, жо жоқ ол. Бір қолын бере салды ма? Бір қолмен берді. Сен екі қолмен амандасып жатырсың. Екі қолмен амандасып жатырмын. Сөйтіп жаңағы Арманға айтамын, Арман суретке түсейінші сенімен деймін да. Сосын иә, тез тез бұрш, мен сахнаға шығу керек дейді. Не болды деп қоямын. Сөйтіп уақыт өтті, кетті, өйстіп жаңа жақын арада бүйтіп кездесіп сөйлесіп отырмын. Сөйтсем, кішкентай кезімізде мен Арманды ренжітіп қойыппын. Аха. Футбол ойнап жүрген кезде, иә. Иә. Сол қалып кеткен ғой. Сол сөйтсем қалып кетіпті, ана сезімтал жігіт екен, ана жүрегіне жақын қабылдайды. Сөйтіп айтамын ғой, неше уақыт бойы біз қанша уақытымыз жоғалтып алдық. Неге біз сенімен сөйлеспедік? Неге дос болмай кеттік? Неге олай десем, бауыр дейді да, мен сені шын айтқанда сені бір андай шошақай бір құтырған бала деп ойладым. Өйткені кішкентай кезімде алғаш сендердің командаларыңа келген кезде дейді, автобуста кетіп бара жатырмыз дейді, мен көп сөйлесем тоқтата салыңдар, иә, ну артық әңгіме айтып отырсың. Сөйлей бер. Иә, сөйтіп жаңағы автобуста кетіп бара жатырмыз да, енді жаңадан келген ғой. Сөйтіп біз артында, мен командада уже бірнеше жыл ойнағам, жаңағы өзімнің салмағым бар, авторитетім бар, ол жаңадан келген. Сөйтіп отырған алдында мен жаңағы тиісіп отырғанмын ғой басынан ұрып. Арманның, иә, басынан ұрып тиісіп отырған. Мәс, саған Аша естімесін. Иә, жоқ, Аша біледі оны. Сөйтіп ол кім деп. Мынау негізі қалаулымның сюжеті ғой. Иә, таза. Сол жаққа барып жаңағы қырылып отыратын әңгіме ғой мынау. Иә, Замираны шақырып қойып. Сөйтіп ренжітіп қойған бұл жаңағы біздің жаттығушымыздан ұрыс естіп, содан кейін жүрегінде қақатты, содан кейін араласпай кетіпті. Бірақ осы өз үйімнің түсірілім барысында екеуміз отырдық сөйлесіп. Сөйтіп бауыр дейді, шынымды айтсам мен қателестім, сен негізі жақсы жігіт екенсің деп екеуміз тілдесіп. Десе де өзім мақтап қоймайды. Осы жерде де тығып жібереді да өзін. Арманмен отдельно сөйлесеміз ғой әлі. Иә, Армандан сұрақ көрейік, солай болды ма? Көреміз, бұл жерде бауыржан ба ұрған, немесе Арман шығар мүмкін. Мүмкін Арманның версиясы бойынша мен бүйтіп басынан ұрып отырғанмын деп. Иә, иә. Сөйтіп ол ағайға айтып берді. Одан кейін көңілім ауып қалды деп. Иә. Сөйтіп біледі.